Баланы анасында қалдыру жобаның басты мақсаты. Аналар үйі қиын жағдайға қалған аналарға көмектесіп, моральдық жағынан қолдап, баспанамен қамтиды. Елена Зеленцева осында көмекке сеніп келіпті. Ол бұл жерден құқықтық және психологиялық көмек алды. Біз басқа ортаға бейімделіп үйренеміз. Сәбиім 1,5 жаста. Сәуле Сұлтанғалиқызы қазір бейімде орталығына баруыма көмектесіп жатыр. Осы уақыт аралығында ол маған және сәбиіме баспана берді. Енді балабақшаға барамыз, дейді Елена Зеленцева. Идти в другое место. Сәуле Сұлтанғалиқызы мне помогает сейчас, в данный момент, чтобы я вот попала в другое место, то бишь центр адаптации. И вот она полностью меня все обеспечила всем этим, и жильем, и крышей над головой, и моего ребенка, и садик сейчас будет. Жәрдемақы рәсімдеп, құжаттарды қалпына келтіру жобаны үйлестірушінің жұмысының бір бөлігі ғана. Аналар үйіне келген аналарға көбіне психологиялық көмек қажет. Келетіндер негізінде жолдастары тастап кетіп, ата-аналар мен туысқандары қабылдамайтын жас аналар. Бұл жерде оларға қолайлы жағдай жасалған. Біз толықтай тамақпен, жатын орнымен тегін қамтамасыз етіп, аналарды уақытша тіркеуге қоямыз. Оларға тегін медициналық көмек көрсетіп, жұмысқа тұруға көмектесеміз. 3 жыл бойы тігін шеберханасы жұмыс істеп, аналар тігіншілікке үйренеді, дейді жобаны үйлестіруші Сәуле Есетова. И помогаем, конечно же, в трудоустройстве. Уже года 3 как работает швейная мастерская, в котором получает навыки швея. Компьютерлік курс та бар. Сәуле Есетованың сөзінше, көбіне келетіндер компьютерден хабарсыз болатындықтан, оларды оқытуға жет болады. Үйде басқа да өзгерістер орын алған. Егер бұрын аналар бұл үйде 1 жыл жарым тұрса, енді 6 ай ғана тұрады. Осы уақыт аралығында аналар өздерінің және сәбилерінің әрі қарайғы тағдырлары туралы ойланулары керек. Қостанайда аналар үйінің жұмыс істегеніне 4 жыл. Осы уақытта 130 әйелге көмек көрсетілді. Олардың көпшілігі отбасыларына оралып, бірқатары жаңадан отбасын тапты. Бүгінде республика бойынша 19 қалада 25 аналар үйі ашылды. Қостанайдан басқа Арқалық қаласында да бар. Еліміздің кәсіпкерлері осы жобаға қолдау көрсетіп келеді.